Достар, бүгін біз Біз Диппер Диппер саламыз. саламыз. Диппер Граффити Фолстың кейіпкері. Біздің қасымызда Ару Ашопи жүр. Не, Аруня? Енді бастайық, иә? Иә. Бастайық. Осы дипперді салуды. Папа, бірінші неден бастаймыз? Бірінші неден бастаймыз? Папа, давай мынадан бастайық бірінші. Бірінші мен қара немен мұрын көздерінен бастаймын. Көздерінен? Иә, міне. Бірінші көзден бастаймыз. Былай жасаймыз. Міне бір көзі. Несін жасаймыз? Көз қарашығын, мұрнын саламыз. Енді екінші көзін саламыз, Сен иә. сияқты Мейблді сияқты. Мейбл сияқты, иә. Мейбл ұқсайды ғой екеуі. Анау ағасы ғой, анау сіңлісі, қарындасы. Енді несін саламыз, қасын. Енді осындай жер қасын саламыз. Енді аузын сала, бетін саламыз. Папа, енді мен. Қазір, қазір. Бірталай салып тастайын. Сен саласың. И шашын былай істеймін. Мә, енді сен сала бер. Мә. Пи-пи. Мен саған ұстап тұрамын. Айшолпан да көрсетіп жатыр бізге қалай салатынын. Бөпе сосын салады, біз саламыз. Қазір береміз. Мә, мә, бөпеге береміз. Міне, бөпеге береміз. Бөпеге қағаз береміз, иә? Міне, бөпеге қағаз береміз. Міне, мына жерге сал. Бөпе де салады. Айшолпан да салады. Ал Аруна не салып жатыр? Қыз. Көз салып жатсың ба? Сен қарап, қарап, қарап сал мынаған. Қарап салып жатсың ба? Жарайсың. Сен айтқандай не шығатын? Иә, сен мына суретке қарап сал, суретке. Неге сенікі сопақ болып кетті көздер? Дөңгелек қылып сал, көрдің ба? Дөңгелек, сенікі сопақтау болып кетті, овал сияқты. А, Шөпикті қараңыз, Шөпик не салды? Шөпик күшті сурет салды. Оған ол жерге салмайды, тек қағазға салады. Иә, Аруна басын салып жатыр. Папа, ма. Жап енді қақпағын, басқасын ал. Басқасын. Иә. Басқасын. Иә, басқасын алады. Айшолпан. Папа, болды. Не, Аруна болды. Пиу-пиу. Мә, Енді папа. енді мен саламын, иә. Былай қоямыз да саламыз. Кепсін ұқсайды. Бұлар мені үлкендер. Енді мен саламын шашын. Мә, күшті салды Айшолпан, қараңыз, күшті салды. Папа, ма. Иә, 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 Айшолпан. Иә, иә, күшті Айшолпан. Енді кепкісін саламыз мына жерге. Рахмет, рахмет, Айшолпан. Айшолпан бізге сурет салғызбай өтсін ғой сөйлеп. Молодец, молодец, әне, салдық. Ұқсайды, иә, Айшолпан? Ала бер соны, ала бер, иә. Неше түрлісін ала бер. Қоңырды ал, иә. Енді мен бас киім салам. Айшо, кімнің? Не, былай, былай. Болды, Айшөпек, тұра тұр, біз салып алайықшы. Кедергі жасамасшы бізге. Не шамалы қателестім Айшолпанның. Кесірінен шамалы қателестім. Айшолпан маған кедергі жасап кетті. Папа. Айшолпан, маған кедергі жасама сурет салып жатқанда. Жақсы ма? Міне бас киім. Жақсы, жақсы, Айшолпан. Жақсы, бәрі күшті соғып шығып жатыр сенде. Сала бер әрі қарай. Міне. Міне шашы. Міне шашы. Міне қараңыз, ұқсай ма енді? Ұқсап бара жатыр ма? Ұқсап жатыр. Шамалы болса. Айшопик, бүлдірме менің суретімді. Мына тістерін саламыз. Тістері шығып кетті. Енді тілдерін саламыз. Иә, иә. Сала бер өзің суретің, өзің суретің. Сала бер. Папа. Сала бер, болды. Папа. Енді Аруна салады, иә. Енді Аруна сал. Иә, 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 Шөпик. Жап қақпағын енді. Папа. Бояма саусақтарын. Суретке қарап сал, суретке қарап сал, Аруна. Міне, Аруна суретке қарап салып жатыр. Папа. Міне, Айшолпанды қараңыз, бірдеңе айтып жатыр бізге. Мама. Әне, сал. Қолыңа салдың ба диперді? Қолыңа? Алақаныңа? Мама. Міне, алақанына диппер салып қой. Сала бер, сала бер, Аруна. Міне, Айшолпан, енді мына жағына сал, артына сал. Gravity Falls артына сал. Мынау сенікі, мынаған қара, сен менікіне қарама, мынаған қара. Суреттің өзіне қара. Сала бер, сала бер. Қалай шығады, солай сала бер. Әрине, қолдарын да бояп тастаған міне. Күні бойы сурет салып отыр. Я. Айшолпанды қараңыз. Айшолпан фломастерді жауып қою керек. Сурет салып болғаннан кейін жабу керек. Біреуін аласың ба, ала бер біреуін. Сен менің суретіме қарама, мына суретке қара. Менікі шамалы дұрыс болмауы мүмкін. Сен мынаған қара. Осыған, мына Диперді қараңыз. Мына Диперге қара, Диперге. Диппер қалай салады, солай сал. Күшті, күшті. Иә, сал мына жерге. Мен салайын ба енді? Иә, иә, иә. Болды, жап, қақпа қайда? Жап. Жарайсың, Айшолпан. Міне, Айша Аруна Диппер салды. А енді мен салам ары қарай. Айшолпан, болды, жап таста, қақпағын жап. Болдың ба? Енді мен былай саламын үшін. Айшолпан, тыныш, тыныш. О, киімі. Айшолпанмен қиын екен сурет салу. Кедергі жасайды екен бізге видео түсіруге. Сондай, Айшолпан. Міне, саусақтарын салып жатырмын, қарап жатсыңдар ма, балалар? Айшолпан, бізге кедергі жасама. Бұлар кеп, бұл Gravity Falls-тың кейіпкерлерінде төрт саусақ болады, білесіңдер ма, балалар? Төрт саусақ болады. Бірақ олардың тағы жадасы бар. Тағы ағасы бар. Ағасы бар. Бірақ басасы. Ол көмектеседі. Иә, Қаратады. Адамдарға. Енді мен қолын салам. Ай, ана келген. Тыныш, Айшолпан, тыныш. Әпені қайтып келген. Кейіпкерге. Иә, бірақ Стенге ұқсай ма? Ол Стеннің ағасы ол, білесің ба? Стенге ұқсайды. Оның Стеннің ағасы ол, туған ағасы. Білесің ба, Аруна, соны? ит. Мынау майшамды саламыз енді, майшам. Майшам. Майшам? Майшам жанып тұр бұл. Иә, ол майшам дейді бұны. Не? Майдан жасалған, парафиннен жасалған майшам. Былай жасаймыз, былай. Шамалы қисық болып кетті енді. Иә. Міне. Болды. Енді Аруна салсын, міне, Аруна сал. Сен менің суретіме қарама. Сен мына суретке қара. Сенікі дұрыс. Дұрыс менікі. Жоқ, ең дұрысы осы сурет, осы суретке қарайсың сен. Менікіне қарама қой. Сал, Аруна. Айшолпан бірдеңе салғысы келіп отыр. Қақпақ қайда? Қақпақты қайда жоғалттың сен? Міне, қақпақ тұр. Міне, Айшолпан дұрыс дейді. Қақпақ. Фломастерлердің қақпағын жабады уақытында. Сонда ол кеппейді. Міне, Аруна салып жатыр. Сен мына суретке қара, мына суретке. Менің сурет емес. Міне, қолдарың түрлі түсті болып кетті. Бояу, бояу. Бар, жуып кел ваннаға. Иә, иә, сала бер, сала бер киімін. Қалай саласың ары қарай? Қара, ұқсатып сал. Максималды түрде ұқсатып сал. Айшопик, тыныш, күт. Қазір біз сурет салып жатырмыз, Айшолпан. Күте тұр. Мен мынаны білемін, қайсысында өзім жете салайын. Жақсы, сала бер, сала бер, Аруна. Міне. Міне, майшамды салды. Майшам. Иә, қайын. Енді қолын бітірдің ба? Молодец. Енді бояу керек шығар? Иә. Мына сызықтарды бітір. Арасы бітірмеген, қосылмаған сызықтар. Қос. Шатасып қалдың ба? Қай жерде не шығып жатқанын? Құлағын салдың ба? Құлағын салдың ба? Құлағым? Иә, иә. А, құлағы жоқ. Құлағы құлақ қаптың астында ма? Көрінбейді құлағы. Көлеңкеде құлағы. Көлеңке болып тұр құлағы. Жақсы. Жарайсың, Аруна. Бояймыз, иә, енді? Енді бояймыз ба, Аруна? Иә. Олар не істеп қойды? Нақты жоқ бұл. Иә. Енді мен бояймын. Енді мен мына күлгенді алып, бас киімін бояймын күлгенмен. Бас киім? Иә. Көк қой. Күлгін. Ана көк. Күлгін. Көк, мынандай көк, мына, мынандай көк. Көк ол мына басқа жері. Мынау көк. Қазір күте тұршы сен. Аха, да. Асықпа. Енді майшамды сарымен салам. Майшамның отын, шырағын. Міне, майшамның өзін де сарымен салам. Енді бетін, денесін мен тоқ сарымен саламын. Тоқ сарымен саламын. Кедергі жасамай, Шөпек, бізге. Біз саған тәтті бердік, бізге кедергі жасамасын деп. Сен қайтып келдің, тәтті жеп алып. Папа, ал. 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 Енді саусағын саламыз. Саусағын бояймыз. Қолын бояймыз. Бетін ше боямайсың ба? Бетін боядым. Аха, да. Енді боядым. Міне, боядық. Не дейсің, Аруна? Мынаны қақпағы қайда? Тоқсанның қақпағы қайда? Жақсы, енді маған қоңыр керек. Мына қоңырмен аламыз. Папа, әне, жерге, әне, әне. Иә, иә, қазір. Қоңырмен майшам ұстайтын Қалам. ыдысты бояймыз шешін қоңырмен. Сосын ашық қоңырмен сол ыдыстың сыртын бояймыз. Папа, оны кептірді. Сенің. Сен болдың. Сен басың. Қатты басуға болмайды фломастерді. Қаттыны басуға болмайды, сен фломастерді бұзасың, бүлдіресің. Жаймен деп басу керек. Ол үшін фломастер жауып қою керек уақытша. Жауып қой оны. Сен жауып Бітіп қалса жауып қой. Қақпағы қайда? Қақпағын тап. Қақпақсыз болмайды. Кеуіп қалады. Қатты бастың ғой, кеуіп қалды әне. Ә, бұл сен. Жақсы, мен. Қақпағын таппадым, кеме. Міне қақпағы, сіз қақпағын жап, жаба тұр шамалы. Тұра тұрсын солай. Сосын жаза бастайды қайтадан. Шамалы күту керек. Фломастердің сондай несі бар, әдеті. Өзінің қасиеті бар сондай. Енді мен қай жерін? Енді көкпен. Мен, көк, мындай күлгенмен. Күлгенмен шыршаны салайын. Папа, бұл көк. Күлгін бұл шырша. Көк. Жоқ, мен күлгенмен салғым келіп тұр. Маған күлгін ұнайды. Қыздардікі, пап. Қыздардікі емес, не? Қыздардікі. Кім саған айтты қыздардікі деп? Қыздардікі маған ұнайды сон. Қыздарға. Жақсы, қыздарға, осы қыздарға болсын. Папа, қада ана. Енді мына көкпен артын бояймыз. Папа, маған. Қазір, қазір тұра тұршы. Аруна, біз видео түсіріп жатырмыз, тентек болуға болмайды видео түсірген кезде. Жақсы, міне Аруна, мә, боя енді. Папа, сен жақын. Мұрнын тоқ сарымен саламыз, шамалы, үлкейтеміз. Міне. Енді қоңырмен, ашық қоңырмен шашын бояймыз. Папа. Міне. Папа. Қазір күте тұр. Папа, қайдан? Қақпағын ізде енді, мен қайдан білемін қайда жоғалтқанын. Міне жатыр қақпағым, көк қақпағым. Міне Арунаның диппері. Арунаның диппері. Анау басқа көк, анау басқа көк, анау басқа көк. Енді мен күлгенмен көлеңкесін салам. Майшамнан түсіп жатқан көлеңке күлгенмен салам. Бірақ сұрмен де салуға болатын еді. Так. Сонсыз да, Папа. бұл онсыз да күлгін. Папа, қала бас. Папа, қала. Аяғы, аяғы бөлек. Басқа. Да. Аяғы бөлек. Енді астында майшамның көлеңкесі бұл. Майшамның көлеңкесін саламыз. Папа, бұл күлгін. Бұл күлгін емес. Күлгін сұр сондай емес берді, иә. Сұр, папа, сұр, сұр, Жақсы, жақсы. Сұр, сұр. Мындай бас киімнің астына Папа, саламыз. сұр қайда? Сұр бізде. А, міне. Міне, осы менде осындай диппер шықты. Мына жерін бояймыз тағы. Мынаны басқа түспен бояйық. Көктеу. Енді қоңыр керек. Қою қоңыр керек. Қою қоңырмен біз шашын бояймыз, қалған шашын мына жерде. Папа. Қазір, Арун, күте тұр. Қоңырмен шашын бояймыз. Аха, это. Мен мына қоңырмен бояймын. Міне. Мен мынау қоңырмен бояймын. Мына қоңыр жарасады ғой. Иә, жарасады ондай. Мынау да. Жақсы, жарайды. Ах, мына екеуі ұқсайды екен. Иә, шамалы ұқсайды, иә, екі түрлі қоңыр. Сосын сұр қайда, Аруна? Міне, сұрмен мен тағы мына көлеңке құлағын өтіп шығайын. А еще мынау күлгін. Бұл жерде көлеңкені салам. Қолымдағы көлеңкесін. Бұл көлеңке Майшамның жарығынан түсіп жатыр. Білесіңдер ма, қыз балалар? Мына жерде де Ой. Сұр қыламыз. Көлеңкені көбейтеміз. Мынанікі. Ана, ананікі. Енді қызылмен жемпірін салайық. Жемпірін саламыз. Голка. Папа. Мама. Папа. Міне. Тезірек, тезірек, Аруна салғысы келіп жатыр. Міне, Аруна салып жатқанын көрейік енді. Аруна осылай салды. Бақырым ма? Бағасы. Білмеймін. Міне, Арунаның Айшолпанның салғаны, Айшолпанның. Мынау менің салғаным. Енді, енді көк, Папа, анау, анау, анау. енді көкпен мынаны бітіреміз. Осы Ана, ана. киімін, күртешесін бітіреміз. Көкпен. Көріп тұрсыңдар ма, балалар? Жақсы көріне ме сізге? Папа, анау қала ғой. Көлеңкеде қала. Сұрмен сұрды үстіне қосамыз сосын. Әзірше көкпен істей тұрамыз. Міне, көкпен боядық. Көкпен боядық. Негізі акварельмен бояған жақсы осындай жерді. Мяу, мяу. Міне, біздің диперіміз. Енді қара қалпына келген шығар, қара түс. Аха, да. Иә, қалпына келді, әне. Енді былай істейміз. Міне, ауыздың ішін жасадық. Қызыл, қызыл. Енді жаңа сұр, сұр қалпына келген шығар. Жаңа түсі кетіп қалған сияқты еді. Сұрмен күртешесін тағы да бояймыз. Күртешесін. Самалы көлеңке береміз, көлеңке. Міне, біздің диппер бітуге дайын тұр, бітуге дайын тұр. Мә, Аруна, сұр. Қызыл қайда, Аруна? Қызылды берші. Міне, қызылмен енді тілін жасайық, қызыл қылып тілін жасаймыз. Тілін бояймыз. Болды, менің су, а, қызылмен көйлегінің жеңін жасау керек. Болды, мен бітірдім. Енді Аруна бітіру керек. Менің суретім бітті деуге болады. Айшолпан да бітірді суретін, диппер күшті. Жарайсың, Айшолпан. Күшті, күшті, жарайсың. Ай, ай, қара. Міне, мына жерге сал, мына жерге сал. Жақсы, міне, міне, жарайсың. Жарайсың. Не істе дейсің маған, Айшолпан, түсінбедім. Салайын ба? Міне, міне, салып жатырмын саған. Міне, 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 міне. Ма, жарайсың, Айшолпан, мә, боя. Аруна, бітір, бітір суретін. Сары мен Майшамды бітір. Сары мен Майшамды жаса, сал. А мен? Куртканың астын бітірейін. А, шалбардың тұсын келтірейін. Неге? Боялмаған? Боямаған? Иә, енді бояймыз. Міне, менікі бітті енді. Айшолпан да бітірді, қараңыз. Иә, күшті, күшті. Аруна да бітірді, иә? Сен бітірдің ғой, иә? Тағы не істейсің? Қара мен аузының ішін бітір, қара мен аузының ішін. Тоқсармен қолын істеп жатсың ба? Дұрыс. Енді аузының ішін жаса. А, бетін бояйсың ба? Жарайсың. Міне, Айшолпанның суретін қараңыз. Не? Айшолпан, сәлем де. Сәлем, Айшолпан сізге сәлем айтып жатыр. Жақсы. Иш, Аруна бітіруге жақындады. Жарайсың. Ұқсай ма Дипперге? Қатты ұқсайды, иә? Ана ауыздың ішін қарамен боя. Мә, қарамен боя аузын ішін. Не, қатты ұқсай ма, балалар? Мынау Диппер, Диппердің оригиналы. Анау Арунаның салғаны. Мынау папасының салғаны. А міне Айшолпанның салғаны. Арунаның салғаны күшті, иә? Вот, осы видеода біз Дипперді салдық. Келесі видеода тағы бір кейіпкерді саламыз. Жазылыңдар, балалар. Бізге Бірақ олар көп болады. Лайк қойыңдар бізге. Бірақ біз екеу, ой, біз біреуін қалды. Иә, тағы біреу қалды. Бірақ Gravity Falls мультфильмде кейіпкерлер көп әлі, Аруна. Бір 20 шақты кейіпкер бар. Енді біз басқа мультфильмнен салайық. Жақсы, сау болыңдар, балдар. Риза ма?